Соңғы мәлімет бойынша облыста 266 адам ВИЧ инфекциясымен есепте тұр. Оның 225-і халықаралық стандарт бойынша ем алып жатыр. 14 адам жазбаша түрде емделуден бас тартқан. Қалғандары дәрілерді жүрдім бардым қабылдайды. Және бір бөлігі ем қабылдауға енді дайындалып жатыр. Қазір облыста ауру жұқтырғандардың емделу көрсеткіші 85%. Келесі жылы 90%-ға жеткізу жоспарланып отыр. ВИЧ жұқтырғандардың арасында 20-29 жастың ортасындағылар көп. Олардың үлесі 41%. Науқастардың 63%-ы жыныстық жолмен жұқтырған. Есірткі арқылы жұқтыру аз. Енді барлық шар алдыналу шаралары біз эпиджағдайға қарап жасаймыз. Көбінесе жастардың арасында жасаймыз шараны. Эпиджағдайға қарайтын болсақ, мана айтып өткендей, ол көбінесе жастардың арасында жыныстық қатынас арқылы жұқтыру болғандықтан, біздер осы топпен көп жұмыс жасаймыз. Есірткіні ине тұтынушылардың арасында көп кездесетін, ол 10 жылдан асып кетті. Қазір тіркеледі, бірақ тіркелгенмен 3-4 адамнан тіркеледі. Ол тек қана әрі кеткенде 15%-ын құрауы мүмкін, егер жылдық көрсеткішті алатын болсақ. Әрине, олардың арасында жұмыс тоқтатылмайды, себебі осы бағдарламаның арасында, зияндылықты төмендету бағдарламаның арасында біз айтып жұқпасын олардың арасында ұстап отыр. Мамандардың айтуынша, алдын алу шаралары көбіне оқу орындарында жиі өткізіледі. Жыл бойы дәрігерлер жастарға індет туралы мағлұмат беріп, парақшалар таратады. Бүкіләлемдік күрес кампаниясы кезінде қаладағы барлық емханаларда және аудандардағы денсаулық орталықтарында ашық есік күндер өтеді. Тұрғындар жедел тест арқылы тексеріледі. Жедел тәсіл дегеніміз ол көбінесе біздер негізгі топтың арасында өткізетін едік. Негізгі топте отырғанымыз есірткіні ине тұтынушылар, секс қызметкерлер және ерлермен жыныстық қатынасқа түсетін ерлер арасында. Ал қазір халық арасында да осы тест системалары алынған. Жедел тәсілдің арқасында кез келген азамат 20 минуттың ішінде өзінің айтып жұқпасын бар жоғын білуге болады, анықтауға білуге болады. Қазір Ақтөбе республика бойынша ауру көрсеткіші жөнінен 14-ші орында. Биылғы 10 айда ВИЧ жұқпасымен 37 адам тіркелген. Оның 30-ы індетті жыныстық жолмен жұқтырып алған. Дәрігерлердің айтуынша, ВИЧ бірден белгі бермейді. Мәселен, есірткі қабылдайтын бір ақтөбелік өзінің жазылмайтын ауруға шалдыққанын 9 жылдан соң бірақ білген. Айтып жұқпасын жұқтырады ғой. Кез келген адам жұқтырған адам мысалға да, олар бірден жұққан жұқпаған білмеуі мүмкін. Себебі бұл жұқпаның белгілі бір клиникалық көрсеткіштері жоқ. Вот айтып жұқпасына тән. Бар, температура көтерілуі мүмкін, немесе іші өту мүмкін ұзақ уақыт бойы. Немесе жаңа лимфоузлы дейміз ғой, олар ісінуі мүмкін. А кейбір адамда ол болмауы мүмкін. Себебі әр адамның өзінің иммундық жүйесіне байланысты. Әр түрлі болып белгімен шығады. Сондықтан дейтін, олардың жұқтырған уақыты мен тіркелу уақыты бөлек болады. ВИЧ инфекциясының 4 сатысы бар. Соңғы сатыларында ғана науқас ауруханаға түсіп, түгел тексеруден кейін ғана індет анықталуы мүмкін. Сол себепті қандай да бір қауіпті қарым-қатынас болса, бірден тексерілу керек. Тексеру тегін. Айына облыста тіркелген сырқаттарды емдеуге 5 миллион теңге бөлінеді. Бұл ақшаға ВИЧ жұқтырғандарға ішетін дәрілер беріледі. Қазақстан бұл айықпас дертке шалдыққандарды тегін емдейтін мемлекет. Ал емделуден бас тартқандармен қазір психотерапевттер айналысып жатыр. Егер дер кезінде тексеріліп, бірден ем қабылдайды айтын болса, ауруды басқаларға жоқтыру қаупі жойылады. Мұндай талаптарды орындаған бірнеше ақтөбелік әйел өмірге дені сау бала келіп, бақытты өмір сүріп жатыр. ЖИЦ-ке қарсы бір айлық кампания 5-желтоқсанда аяқталады. Камшат Сағымбазарова, Алексей Оразов, Тәулік.